12 жасқа толған балаларға арналған. Әскери құрылымдар қатарында ерекше мақсаттағы арнайы жасақтардың бары жасырын емес. Төтеден келген оқыс оқиғалар орын алған сәтте тайсалмастан жедел тойтарыс беріп, бейбіт күндегі тыныштығымызды қорғап жүрген арнайы жасақтың құрамындағы сайдың тасындай жігіттердің әрбір жауынгерлік іс-қимылы ерлікке толы. Бірақ олар жайлы көп айтыла бермейді, өйткені олардың жауынгерлік қызметі мемлекеттік құпиямен пара-пар. Әр кезде ажалмен бет-бет келсе де, кез келген қиындықты еңсеріп, тәуелсіздігіміздің тұғырын биіктетіп жүрген арнайы жасақтың көзге көрінбес елеусіз еңбегі көпке үлгі. Мен 55-ші әскери бөлімі атқыштар батальоны қатарда кеңес тарған Берікұлы бөлімше командир қызмет атқарамын. Біздің мақсатымыз жауынгерлік қызмет, яғни қаруды қолдана білуге, қызметіне қырағы қарауға, саптық дайындық. Саптық жүрісте командирлерге сәлемдесуге, әскери тәртіпке химиялық тұрғыда, келсек химиялық тұрғыда, әрбір сарбаздың улы заттардан, химиялық қорғаныстардан қорғануға үйретуге. Арнайы жасақ мемлекеттің әскери қуатының ғана емес, экономикалық һәм әлеуметтік дамуының да жинақталған көрінісі. Ел ішіндегі тыныштық пен тұрақтылықты кірпік қақпай қорғайтын жауынгерлерге артылған жауапкершілік жүгі өте ауыр. Арқаға түсер жүктің жеңіл болмайтынын білсе де, отан қорғауда ер жігіттің қасиеті борышы деп білетін талай жас арнаулы жасақтың сапында қызмет етуге талпынады. Тактикалық қызметте біздің мақсатымыз жалпы қалада жаппай тәртіпсіз бұзған уақытта біз еліміздің тыныштығын қамтамасыз ету қызметін атқарамыз. Жақында ғана осы бөлімге аяқ басқан жас жауынгерлер қатаң тәртіпке мойынсынып, жауынгерлік даярлық сабағын өткізіп жатыр. Бастаушымыздың бұйрығымен үнсіз ғана тамашалап, таспаға түсіріп жүрміз. Мұнда кез келген іс тәртіпсіз тынбай деген. Бұл темірдей тәртіптің ғана емес, бірліктің де нышаны болса керек деп бір түйіп қойдық. Жауынгерлік дайындықты біз күнде 3 рет өткіземіз, кезексіз бөлініс. Яғни біз батальон аумағына шабуыл жасаған кезде біздің ең бірінші қызметіміз батальон аумағын қоршауға алуға, әрбір сарбаздың өзінің берілген орнына қоюға, қаруды дұрыс ұстана білуге күнде 3 рет сабақ өткіземіз. Жауынгерлік даярлық, жауынгерлік қызмет атқару үшін қарулы күштерге қажетті барлық мәліметтердің, тәсілдер мен дағдылардың жиынтығын барынша тиімді пайдалану мүмкіндігін беру мақсатында әскери оқытудың ұтымды ұйымдастырылған іс-шарасы. Осы шара барысында әскери өмірдің табалдырығын жаңа ғана аттаған жас сарбаздарды үйретудің тәсілі қалай өрбиді? Жас сарбаздардың көктем, күзде екі ауысымға келген кезде бізде аға сарбаздармен бірге жас сарбаздар бірге осы қызметке түседі. Яғни аға сарбаздар жас сарбаздарға өзінің осы 10 ай немесе 11 ай шамасында үйренген қызметін жас сарбаздарға үйретеді. Жыл өткен сайын жауынгерлік әзірліктің тиімділігі анағұрлым артып келеді. Жауынгерлікке жақын жағдайдағы дайындықтар нәтижесінде сарбаздардың шеберлігі де шыңдала түсетіні сөзсіз. Білімі мен біліктілігі де артады. Әрі берілген тапсырмана кез келген күрделі жағдайда орындаудағы дайындықтың деңгейі өседі. Әртүрлі кәсіби амалдар мен қимыл әрекеттерді орындаудың әдістері меңгеріліп, оны озық үлгідегі дайындық тәжірибесімен ұштастырудың мүмкіндігі туады. Сондай-ақ, денеге түскен ауыр салмақ және психологиялық ауыртпалыққа төзе білудің қабілеті жан-жақты жетіледі. Полиция!
Мен Катардагы Жума Усерхан Айтбайл 55-нчи аскерий бөлүмү аткычтар батальону 3-нчи взвод 2-нчи бөлүмчө сарбаз аткычпын. Мен Шымкент каласы туумасымын. Ошол 55 аскерий бөлүмгө отан алдына борушумду өтөгө кызмат аткарууга келдим. Бүгүнкү таңда бизге 3 ай болду. Ошо 2 айдын ичинде мен өзүм спортто айналышкан самбо күрөшүнөн Алматы каласына жарышка бардым. Ошо Алматы каласынын улуттук улан арасында чемпион болуп, азырки каласына Астана каласына болгон жарышка дайындалып жатırмын. Бүгүн биз кезекчи бөлүнөсүз. Кезекчи бөлүнүс болгон соң, кез келген жагдайга дайын болуу керекпиз. Биз ар окуйгага дайын болуп турабыз. Сөзөттөн бүгүнкү биз жаттуулар өтөмүз. Каруу жарак менен боевой түрдө да өтөмүз. Биз ар сетке дайынбыз. Жоңгерлик дайындык барысында өз-өзүңдү жетилдирүү максатында тынымсыз эңбек этүүң кажет. Өткөндө казіргі заманда әбден машықтанған сарбаздар ғана тиімді ұрыс жүргізе алады. Сарбаздардың біліктілігі де айрықша рөл атқаратыны сөзсіз. Мен Қазақстан Республикасы Тараз қаласы 55-нші әскери бөлімінің 3-ші атқыштар ротасы 3-ші взвод 1-ші бөлімше сарбаз атқышы Атадағы Байғожаев Мағжан Саматұлы өзімнің әскери борышымды осы атқыштар батальонында қазіргі сәтте кезекші бөлініс өзіміздің іс-әрекеттерімізді жетілдіреміз. Арнайы жасақта жауынгерлік дайындық жаттығулары үздіксіз жүргізіледі. Қалыпты әдетке айналған жаттығудың арқасында әр жауынгер төзімділікке ие болады. Сонымен қатар әскери тәртіп пен жауынгерлік жауапкершілікті терең ұғынады. Соның нәтижесінде өзіне өзі сенімділікті және қауіп-қатер мен қорқынышты жеңе білуге дағдыланады. Көшбасшылық қасиеттердің түп тамырын түсінеді. Мен Қатардағы жауынгер Тұршын Ерсін Ерболұлы Тараз қаласында 55-нші әскери бөлімінде атқыштар батальонында 3-нші атқыштар ротасы 3-нші взвод 1-нші бөлімше аға маманы аға мергені боламын. Мен осы аға маман аға мерген деген білігімді қалай алдым десеңіздер, жас сарбаз кезімде мен өзімді ату сабақ жақтарынан ату жаттығу орындау барысында өзімді жақсы көрсеттім және де автомат калашнигі 5.45 мм-лігін оны жақсы пайдалана отырып осы дәрежеге жеттім. Өзіне жүктелген міндеттерді атқару кезінде белсенділігімен көзге түскен ұландық жауынгерлер үздіктер қатарынан орын алады. Үздіктер дегеніміз жауынгерлік және мемлекеттік құқық дайындықтары сабақтарында командирлеріне меңгерген білім-білігін қызмет барысында дұрыс қолданып, әскери жарық талаптарын әрдайым жоғары деңгейде орындайтын сарбаз. Өзіне сеніп тапсырылған қару мен әскер тәртібін жетік меңгеріп, шекара жауынгерлік қызмет көрсету үлгісін танытатын сарбаздар ғана үздік атанады. Бұл бөлімде де 100-ден жүйрік үздіктер жетіп артылады. Үздіктерді үлгі ету үзілмейтін үрдіс екеніне көзіміз тағы жетті. Мен өзімнің мергендік біліктілігімді осы әскерге келіп білдім. Әскерге дейін ол білгімді білмеген едім. Осы снайпер винтовка Драгуновасын 7.62 мм-ден алған кезде сол білгімді бар екенін білдім. Нысанға дәл тигізе бастап, автомат калашы 5.45 мм-лігімен мен өте жақсы өзімді жас сарбаз кезінде көрсеттім. Сондықтан да мені аға маман аға мерген ретінде қабылдады. Ұлттық ұланның өзге әскери бөлімдерден ерекшелігі күнделікті қызметінің қарумен байланыстылығы. Ұлттық ұланға келіп қару ұстамай қызмет қылу мүмкін емес дейді жауынгерлер. Түрлі деңгейдегі қылмыстық іс бойынша жазасын өтеп жатқандардың қашып кетпеуін қатаң қадағалап, жауынгерлік міндеттерін адал атқарып жүрген сақшылардың бір күндік тыныс тіршілігімен таныспақ ниетпен қарауыл бөлімшесінің табалдырығын аттадық. Әскер өмірі әр қашанда ер азамат үшін өмір мектебі болып саналады. Қолыңа қару ұстап отанға ант берген сәттен бастап, қарулы күштер қатарындағы қызмет табандылықпен, батылдықпен және батырлықпен тығыз байланысты болатына заңдылық. Осы заңдылыққа сай жас сарбаз үшін ең маңыздысы әскери қызмет барысында ер жігіт ретінде психологиялық тұрғыдан өседі. Жедел шешім қабылдап ойлануға, орын алған жағдайда жан-жақты талдауға және дұрыс қорытынды жасауға үйренеді. Әскердегі қызмет жауынгерге шынайы достық пен сенімнің беріктігін тексеру үшін таптырмайтын жақсы сынақ болып табылады. Мен 1-ші атқыштар ротасының сарбаз атқышы Қатардағы Тұрсынов Абзал Ерланұлы. Менің әскерге келгеніме 3 ай болды. Қазіргі таңда жауынгерлік қызмет атқарудамын. Яғни түзету мекемесінде сотталған азаматтардың қашып кетпеуіне немесе тыйым салынған заттардың өтпеуіне, сотталған азаматтардың жаппай тәртіпсіздік немесе тағы да басқа әрекеттер жасамауына қазіргі таңда өзіміз жауынгерлік қызмет атқарудамыз. Жауынгерлік қызмет барысында менің түйген түйінім көптеген мысалы жауапкершілік болмаса қырағылық, табандылық, яғни қызметке ең бірінші жауапкершілік,
өз мойнымызға жауапкершілік алып, қызметте табандылықпен, қырағылықпен атқарудамыз. Қазіргі таңда жауынгерлік қызмет барысына түсіп жүрмін. Маған жауынгерлік қызмет барысы өзіме ұнайды. Әскери қызметкерлер түзету мекемесіндегі сотталушыларды қараулдаумен, тасымалдаумен айналысады. Басты бір олардың қашып кетпеуін қадағалау, әрі түзету мекемесіне заңсыз заттар мен бұйымдарды енгізбеу. Әскери борышын өтеуге келген сарбаздар 4 ай бойы арнайы дайындықтан өтіп, қолына қару алып, түзету мекемесінің мұнара бекеттеріне барып, қарауыл жасайды. Мен Қатардағы жауынгер Жанаділ Нұрбақ Ерболұлы Қазақстан Республикасының ұлттық ұланның сапында қызмет атқарып жүргенімді мақтан етемін. Бүгін біз Тараз қаласының күні мен түнінің тыныштығын күзетіп, халқымыздың, еліміздің амандығын ойлап жүрген азаматтардың қатарынанбыз. Сондықтан ұлттық ұланның әскерилері үнемі психологиялық дайындық пен тәрбие сабақтарын өтіп отырады. Сапқа тұрған қараушы жауынгерлерге де күн сайын қызметке аттанар алдында психологиялық қолдау көрсетіледі. Кеше ғана қатарға қосылған жас сарбаздарға осындай қиын жауынгерлік қызметтің қыр-сырын үйретіп, қарауыл қызметінің маңыздылығын түсіндіру рота командирлері мен қарауыл бастықтарына жүктелген міндет. Сардарлар қару-жарақты қалай ұстаудан бастап, қандай жағдайда және қалай қолдану керектігіне дейін жете түсіндіруде. Ұрыстық жағдай орын алған кезде қандай әрекет жасайтындықтарына бағыт-бағдар беруде. 4-ші бекет байланыс құралы тексеру. Эфрейтор Мырза, ішкі сыртқы жолақ тексердім, қашқыңызы байқалмайды, байланыс құралдары жұмыс қалпында. 4-ші бекетте ескертусіз тапсырды. Эфрейтор Мырза, Қатардағы Жанаділ 4-ші бекетте ескертусіз қабылдады. Мен аға сержант Бердібаев Әлішер Мұратшаұлы, 55 әскери бөлімінде жұмыс істеймін. Қазіргі таңда жауынгерлік қызметтеміз. Жауынгерлік қызмет барысында осы Қайсар 25-тің жауынгерлік әзірлігі мен басқа да міндеттерін орындауға және де осы жауынгерлік қызметке сарбаздармен түсеміз. Сарбаздар психологиялық жай-күйге және моральдық психологиялық және физикалық жай-күйге тұрақты. Біздің сарбаздар сол өте жауынгерлік қызметті атқару барысында осы жерде қызметімізді атқарып жүрміз. Қарауыл қызметі зор жауапкершілікті жүктейтін күрделі міндет. Қарауыл дегеніміз өзіне бекітілген нысанның күзеті мен қорғалуын, сонымен қатар сотталған адамдарды күзету, айдауылдау бойынша жауынгерлік міндеттерді атқаратын әскери қызмет. Бейбіт күннің өзінде жауынгерлік тапсырманы қолына қару ұстап атқаратын қарауыл қызметі ғана. Қару ұстаған соң күзетке тек мықтылар ғана барады. Олар ең алдымен әскери жарық талаптарын басшылыққа алып, белгіленген тәртіпті мүлтіксіз орындауы тиіс. Бұл қызметтің басқа әскери салаларға қарағанда ерекшеліктері өте көп. Жауынгерлік тапсырманы орындау үшін бір тәулік бойы өз бөлімшелерін жырақтап кететін жауынгерлер моральдық, психологиялық шиеленісті басынан кешіреді. Сондықтан қарауылға түсетін жеке құраммен топтық және жеке-жеке тәрбиелік жұмыстар жүргізіледі. Қызмет атқару барысында, жауынгерлік қызмет атқару барысында біздің осы Қайсар 25-тің бекеттерінде біздің өзіміздің сарбаздар қызметін атқарады. Сотталушылардың қашып кетпеуіне жол бермеуге және де басқа тыйым салынған заттардың кіріп кетуіне жол бермеуге және көтеріліс болған жағдайда өз қызметімізді атқарамыз. Сақшы сарбаздардың міндеті сотталған адамдарды бақылау және қадағалау. Ашып айтқанда, қылмыстық атқару жүйесі мекемесінің ішіндегі жазасын өтеп жүрген жандардың әрбір іс-қимылын күнделікті өмір тіршілігін қадағалап, бақылап отырады. Ондағы мақсат жазасын өтеушілердің қашуына, қылмыс жасауына, тәртіп бұзуына жол бермеу. Біздің мынау 55-13 келген жас сарбаздар қазір толығымен дайын. Олар бір ай көлемінде біздің өзіміздің атқыштар батальонында өз қызметтерін үйреніп шектелді. Және де осы жерде 50-осы Қайсар 25-ке бір ай көлемінде уже өз қызметтерін атқарып жатыр. Атқару барысында қызметтеріне қырағыл және табандылықпен дайын.
Қазіргі өмірде күтпеген жағдайлар жиі орын алып жататынына жасырын емес. Өкінішке орай осындай оқиғалар қоғамға әсер етпей қоймайтыны анық. Басты міндеті адам өмірін қалай болса да сақтап қалу болып табылатын төтенше оқиға орнына жедел жетіп, шұғыл әрекет ететін жауынгерлерге де оңай емес. Ішкі тәртіптің сақшысы қоғамдық қауіпсіздіктің қалқаны болып, қолына қару ұстаған қайсар сарбаздардың жауынгерлік қызметіне сәттілік пен абырой тілейміз. Маман аспас қатарда тұрған Расул Құрбанжанұлы. Алматы облысынан шақырылғанмын. Менің міндетім қарауыл құрамына кіретін 30 адамға ас мәзірін дайындау. Маған өз қызметім ұнайды. Осы сәт пайдалана отырып, анама, әкеме, туған туыстарыма бәріне сәлем жолдаймын. Осы сәтті пайдалана отырып, өзімнің ата-анама, туған туысқандарыма жалынды сәлем жолдаймын. Осы сәтті пайдалана отырып, мен өзімнің ағама және анама сәлем жолдаймын. Анашым, ағашым, менде бәрі жақсы, уайымдамаңыздар. Барлықтарыңызға сәлем. Біз жауынгер айбынды, бар жүректі Шаттығу мен шыныққан құрыш білекті Қазақстан жер үшін жанын беретін Қане кім бар жігіттер бізге еретін Мен жауынгер дала қыраны Туған жерді қорғайтын сақшы қырағы Адымда, адымда, саппен адымда Отан үшін, ел үшін әскер ұраны Мен жауынгер Қазақ ұланы, отан сөзі жүректе әркес тұрады. Адымда, адымда, саппен адымда. Қазақстан кең байтақ, мәңгі торағын. Жау алдында тайсалмас ердің жүрегі. Біз боламыз ертеңгі елдің төрегі. Ұйқы көрмейтін қатып, бейбіт ел үшін қасық қанды қиямыз қазақ жер үшін Мен жауынгер дала қыраны Туған жерді қорғайтын сақшы қырағы Адымда, адымда, саппен адымда Отан үшін, ел үшін әскер ұраны Мен жауынгер қазақ ұланы Отан сөзі жүректе Әркес тұрады Адымда, адымда Саппен адымда Қазақстан кең байтақ Мәңгі торағын Адымда, адымда, саппен адымда Отан үшін, ел үшін әскер ұраны Мен жауынгер, қазақ ұланы Отан сөзі жүректе әркес тұрады Адымда, адымда, саппен адымда Қазақстан кең байтақ, мәңгі тұрағын